Ақтөбе облысы абаттандырылған ауыл жобасын бастады. Осының аясында 12 елді мекенді көркейтеді. Бірінде жол жөнделіп, енді бір ауылда көпір салынады. Әлеуметтік саланы дамытуға көңіл бөлінеді. Мақсат осы тұста бизнестің әлеуметтік жауапкершілігін арттыру. Яғни тек мемлекетке егі арта бермей, демеушілер тартып, ауылды көркейтуге күш салу. Қазірдің өзінде Қобда және Мәртөк ауданында 100-ден миллион теңгенің жұмысы атқарылатын белгілі болды. Оның ішінде Елек өзенінің үстінен жүретін көпір балалардың ойын алаңдары бар. Жоспар бойынша биылдыққа 27 мың тұрғын осы жобаның игілігін көреді деген үміт бар. Бизнестің әлеуметтік жауапкершілігін дамыту аясында осы облыстағы ірі және орта кәсіпорындарды осы жобаға тарту көзделеді. Түрлі-түрлі инфрақұрылымдық деңгейіндегі жобалар жүзеге асатын болады. Ауыл тұрғындары да өзіндік міндеттемелерді өз мойындарына алады. Мысалы, көшет отырғызу, сенбіліктер ұйымдастыру, болмаса аулаларды жинастыру, сырлау, әктеу жұмыстарын бірге жүзеге асырады.